10 голов недели в паре матч про хоккей лигасы. Арлан шабуылшысы Данил Жарков торпеда қақпашысынан айласын асырып кеткен сәт. Әдемі әрі нәтижелі пасты Лихотников шығарып берді. 9-я строчка за Арсланом Ямаловым. Форвард Горняка слева зарулил на пятак, бросил сейв кипера, подбор, еще бросок. Красивый гол. 8-ші орында өте жұлдызды жігіт Роман Савченко. Наматтың қорғаушысы әріптесі Александров берген пасты голға айналдыра білді. Бейбарс қақпашысы бұл соққыға еш амал қарастыра алмады. На 7-й строчке красавец гол Александра Каткова. После вбрасывания результативная передача Куршука и защитник Горняка синий заставил вратаря соперника капитулировать. Алтыншы орында Сарыарқаның атаңызға айналған капитаны Эдгар Сиксна Борисевич командаласына қарамай-ақ оңтайлы позицияға шығарып берді. Өте жойқын соққы және гол. Булат Хаматов из Актобе занимает 5-е место в нашем рейтинге лучших голов недели. Хаматов в лучших традициях хоккея сообразили на двоих с Ворониным, и Каратаев из Сарарки вынимает шайбу с ворот. Төртінші сатыда Александр Воробьевтің Горняк қақпасына соққан жеңіс голы. Артем Ананичев пас, ал Воробьев өткір бұрыштан өз командасына жеңіс сыйлады. Гол Максима Трунева из Хумо в тройке лучших. Отличная комбинационная атака, забег у левого борта и точный бросок. Бұл енді кезгелген чемпионаттың сәнін келтірер сәт болар. Алматылық Никита Баженов өз аймағынан алға ұмтылып, қасыластың қорғанысын бұзып жарып, Хумо қақпасына әдемі гол соқты. Шеберлік деп осын айт. Ну и лучший гол недели. Максим Кунишников опровергает все законы физики. С мега острого угла нападающий Горняка записывает эту красоту на себя. Такая была эта неделя. Топ 10 лучших голов в паре матч про хоккей лигасы.